ассалаумағалейкум қадірменді көрермен сіз бізді жоқтан бар етіп ақыл сана берген алла тағалаға сансыз мақтаулар мен шүкіршіліктер болсын міне араға апта салып өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз біздің бүгінгі тақырыбымыз көрші ақысы студиямыздың қонағы исламтанушы құндызбек медетбекұлы арнамызға қош келдіңіз рахмет енді мынау көрші ақысы жайында ә, дінімізде шариғатымызда жалпы құранда ә, сүннетте не айтылады бисмилля альхамдулилля уассалату уассалам ала расулина мухаммад уала алихи уа сахби ажмаин аммабад ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатух бүткіл жаңа әлемді жаратқан бізді жаратқан ұлы раббымызға мақтаулар мадақтаулар болсын пайғамбарымыз және оның отбасына сахабаларына алла тағаланың сәлемі мен игілігі болсын иә бүгін өте бір өзекті мәселе және үлкен дініміздегі исламдағы үлкен орын алатын тақырып көрші туралы яғни көршінің ақысы туралы сөз қозғап отырмыз бұл ө, бір сөзбенен ия бір азантай уақытта ө, түсіндіріп өтіп кету мүмкін емес ауқымды тақырып сондай болса да біз негізгі мәселелерге тоқталып өтсек болады енді алғашында құранға келетін болсақ алла тағала қасиетті құранда ниса сүресінде ә, не дейді ә, иман келтірген біздерге айтады ә, аллаға құлшылық қылыңдар ә, оған серік қоспаңдар дейді және ата аналарыңа жаңа туған туыстарыңа жетім жесірлерге міскіндерге және де ә, көршілеріңе бұл жерде құранда екі Ә, бөліп айтылады аятта яғни туыстық көршілеріңе және де ә, жаңағы туыс емес көршілеріңе де не істеңдер дейді жақсылық жасаңдар дейді бұл деген ә, қасиетті құранда алла тағала егер осылай аят келген болса бұл біздер үшін міндетті мәселе яғни көршімен жақсы болу оған қолдан келгенше жақсылық жасау әрбір мұсылманның бір міндетті борышы болып табылады тек қана ағайын туыспен ғана жақсы тұрып жаңағы қарым қатынасты жасап құлшылықта болып ғибадатта болып көрші жағын ұмытатын болсақ онда біздің иманымыз толық болмайды бұған да пайғамбарымыздың көптеген хадистерін дәлел ретінде мысал ретінде алып келуге болады өзі тоқ көрші аш ол анық иман еткен болмайды дейді бір хадисте иман еткен дейді екінші бір жолында яғни маған иман келтірмеген деп пайғамбарымыз айтады толық емес иманы дейді яғни yani, көршімен соншалықты қарым қатынаста болуымыз керек біздің тығыз қарым қатынаста ә, және сыйласып өмір сүру және исламды ол мейлі ә, қандай болсын исламды сол жағынан жақсы жағынан көрсете білуіміз керек енді мынау ә, жалпы қияметте ә, біз туралы көршімізден сұрайды екен және бізден де көршіміз туралы ә, мысалы көршімен қалай тұрдың қандай мәміледе болдың деген сияқты біздің ыы ә, сауалдар болады екен жалпы көршімен қарым қатынаста біз қандай әдептерді сақтауымыз керек және көршінің қандай түрлері бар мысалы жаңағы айтып отырсыз туыс туысқан көрші мұсылман көрші деген жаңағы сосын жалпы енді ә, көрші мысалы Жа, осы ә, басқа діннің өкілі болса да мысалы иә бұл турасында да ыыы пайғамбарымыз ә, осы көршілік қарым қатынасты үш топқа бөлуге болады дейді бірінші көршің ағайының туысқаның оның сенде ә, ағайындық хақысы бар көршілік хақысы бар иә одан кейінгі туысқаның жақының мысалы көршің ол да жақындық хақысы бар ә, мұсылман болған үшін қақысы бар және көрші хақысы бар екі хақысы бар біріншінде үш хақы екіншінде екі болды ал үшіншісіне келетін болса, ол басқа дін өкілі дейік ғайридин, басқа діннің өкілі бірақ сізге көрші ал ода қандай хақысы болады сізде оның көршілік хақысы болады сонда қарап тұрсаңыз пайғамбарымыз жеткен хабардан алатын біздің ғибратымыз кім болсын сіздің көршіңіз От, мұсылман болсын мұсылман болмасын хақыңыз болады екен да яғни жақсы мәміледе қалу міндетті өзіңіз айтқандай ақыретте әр нәрседен сұра аламыз ғой ол көрші деген үлкен мәселе оған арнайы тоқталып одан сұралатын боламыз оның хақысына кіріп кеттік па ия болмаса жаңағы ыыы ә, бөліп отырмыз туысқандық жағынан ағайыныңызбен бірге тұрасыз ортада дуалғаны ғана бөледі болмаса ортада бөлім де жоқ оның бір бөліп айттық жаңағы туыс мұсылман көршімен тұрасыз оны бір бөліп айттық мұсылман емеспен тұрасыз онымен де оны да бір бөліп айттық сондықтан әрқайсысының қандай да болғанда жаңағы шыдамдылық болады ғой өмір болғаннан кейін әртүрлі жағдай болады соның барлығын исламдағы ыы тақуалықпенен сабырлықпенен шыдап өтуіміз керек бұл да біз үшін бір сынақ әйтпесе болмайды бар жағы жақсы болып көрші жағы жақсы болса сіз ұтыласыз жақсы болмай қалса өйткені пайғамбарымыз не деді ол анық иман еткен жоқ деді енді мысалы айтады ғой мысалы сен біреу туралы біз сипаттасақ сен онымен ә, сапарлас болып па дейді көрші тұрып па едің дейді және оны бір ә, бір ақшалай қарым қатынас жасап па едің дегендей яғни адамның мысалы ә, біз сыртқы сипатына қарап ол мысалы намаз оқуы мүмкін ораза ұстауы мүмкін яғни ә, осы дін жолында жүруі мүмкін бірақ енді біз оның шынайы біз жүрегіне біз үңіліп кіре алмаймыз осы, осы кезде осы сипаттарын біз білу үшін ә, сұрап жатады жаңағыдай бірге сапарлас бол шынайы мысалы бейнесін көршіден артық ешкім білмейді ғой мысалы иә мысалы адамның несін күнделікті тұрмыс күнделікті тіршілік адамның шынайы бейнесін ашатын бір факторлардың бірі дұрыс айтасыз мынау ыыы көрші деген сөздің өзінде тұр ғой қазақта негізгі сөздерді жақсы тауып қойған деп ойлаймын мысалы көрші дейді одан басқа сені көп жақсы көре алмауы мүмкін одан көршінің өзінде бөліп бөліп жіберуге болады арғы көрші алыс көрші жақын көрші деген сіздің жақын көршіңіз есігің жақын болған көршіден артық сізді ешкім көрмейді алла көреді бірінші екінші сол біледі сондықтан ә, жаңаға жаңағы пайғамбарымызға кеп бір сахаба сұрайды ғой ә, мен мына ә, көршіме сыйлық жасайын деп жасайын деп көршілері бар екен да есігі жақынына жаса дейді яғни сізге жақын тұрғанына жасайды өйткені не бұл жерден ұғуымызға болады түсінуімізге болады ол сізді жақсы танып біледі сіздің жүріс тұрысыңыз күнделікті көрініп тұрады кіріп шыққаныңыз әдет ғұрпыңыз ыыы сіз мұсылмансыз ғой енді сол мұсылмандарға сайсыз ба сай емес ба бәрін көршіден сұрап білуге болады да сондықтан жаңағы ыыы қазақта нақыл сөздер бар ғой үй алма көрші, көрші ал деп жатады иә көрші ақысы тәңір ақысы деп жатады ыыы ә, пайғамбарымыздың бір хадистенде ыыы ә, келеді жаңағы ә, көрші менен ортадағы дуалға мысалға ә, жұмыс жасау үшін ә, оны көршің жақсы болса оны сұраудың да қажеті жоқ жаңағы ортадағы мәселені біз қазір кішкентай бір кіріп кетсек бір жарты метр жиырма сантиметр кетіп батса соттасып жататын жағдай болады ол енді алла сақтасын осындай мәселелерді көршіменен жақсы мәміледе болып шешкен абзал болады оның шешімі бар тек өзіміз кейде сабырлық танытпаймыз болмаса оның жаман жағын көріп айтамыз ол бізге айтады сөйтіп дау дамайға араласып кетіп жатады жаңағы бір дуалға екі жақ сүйеніп тұрмайды керісінше екі, да? екі дуал қойып алатындар бар да ортадағы жаңа бір метр жерге екі дуал ананыкі бөлек мынаныкы бөлек ешкімді айыптамаймыз бірақ та дегенмен де исламда ә, көршімен өте қарым қатынас жақсы қарым қатынаста да тұруды бізге алла тағала да бұйырған пайғамбарымыздың хадистерінде де бұйырық келеді осылай аллаға ең бастысы аллаға ұнайтын тірліктер жасауымыз керек алланың разылығын алуды ойлауымыз керек яғни жаңағы айтып жатырсыз ғой көршімен арадағы қарым қатынастағы әртүрлі кездесетін ә, түйіткілдерді мысалы енді бұл жерде дүниелік мәселе адамның жүрегіне бір дүниелік мәселе көбірек кіріп кеткен кезде пайда болатын ә, дүние көбірек кіріп кеткен кезде дүниеге деген махаббатымыз көбірек кірген кезде пайда болатын дүниелер ғой жалпы енді қазақта сөз бар ә, ағайынның аты озғанша ауылдасын тай өссін дейді ә, алыстағы туыстан жақын жақында көршің артық дейді яғни бұл жерде мысалы бір әртүрлі қуанышында да бір қайғында да бірінші болып бөлісетін көрші ғой енді анау алыстағы ағайының жеткенше көршің бүкіл шаруаңды бітіріп дайындап дайындап отырады дайында енді осы Ө, жалпы осы сөздің астарында жаңағы мына ағайынның аты озғанша ауылдастың тай деген осы қандай мағына жатыр енді осыны ашып берсеңіз кішкене иә бұл жаңаға айтып отырғаныңыз да дұрыс негізгі осы былай айтатын болсақ қысқаша ауызбірлікке алып келіп тұр ғой бірлікке ынтымаққа оның үстіне жаңағыдай ыыы ә, көршіменен ауылменен тату тәтті өмір сүретін сүруіміз керек екендігін қазақи сөздің соған алып тұр да ағайынның аты озғанша не дейді ауылдастың тайоссын осын дейді ағайын ол ағайын түсінеді жақсы қарым қатынастас бірақтан ауылдастын ауылдың да мерейін көтеру үшін бұл жаңағыдай бәйге мәселесі соған бір тен, қуанышты теңеп тұр ғой олардың да мерейі көтеріліп сіздің былайша айтқанда исламдағы бір жомарттық қасиетті білдіріп тұрсыз да жаңағы көңіліңіздің кең екендігін ақ көңіл екендігіңізді білдіресіз әйтпесе сол менің тайым менің атым озсын менікінен ауылдыкі озбасын озбасын деген сияқты ол бір кішкене іштарлық сияқты ма ал мынандай көңіл жақсы жақсы сөз да ол сондықтан жаңағы үм ол ауылды ойлау туған жерің мысалға мекенің көршің ол бәрібір семен бірге қай кезде соны дәрежесін көтеру ретінде айтылған жақсы сөз деп мен қабылдаймын бір шаңырақтың астында тұрып жатыр бір ауылдың ауасын жұтып бір шаңырақтың астында яғни қазаны бір ғой енді яғни көрші көрші демекші ауылдастың бәрі яғни осыдан шығады жаңағ қанша үйге дейін біз көрші болып саналады мысалы енді бұл жаңаға көрші мысалға ыыы ә, алысы бар жақыны бар бағана да айтып өттік қой мысалға есігің жақын көршісі бар есігі алыстау көрші бар қарама қарсы көрші бар ә, оң жақ сол жақ арт жағыңызда енді ә, жаңағдай, ә, көп қабатты үйде тұрсаңыз асты үстіңіздің көршісі бар бұны мен ойлаймын шегі жоқ деп егер сіз пейілдің кеңдігіне пейілдің кеңдігіне, кеңдігіне қарай тұр? кете береді әйтпесе бір көше болып кетеді көрші кішкене ұзарғаннан кейін енді ауылдың несімен айтатын болсақ сөзімен бір көшеміз бақша бақшалас көрші көршілес көрші көшедегі көрші сөйтіп оның бір жаңа шектеп қоюға болмайды жаңа ауылдас деп қазақтың өзінің сөзінде айтқан ауылдың өзін барлық ағайын көрші қылып тұр ғой көрші қылып тұр иә ауылдастың таяу үстінде жатыр ғой енді мысалы жаңа ғана бір сөз айтып қалдыңыз ә, үй таңдама көрші таңда деген сөзді айттыңыз мысалы енді ислам әлемінде үлкен орны бар кәдімгі омар ибн мысалы көршісі яхуди болған екен иә yeah. иә yeah, яхуди болған екен соның мысалы өзінің үйін сол яхуди көрші өзінің үйін сатпақ болған кезде бір кісі саудаласып келген кезде менің үйім екі мың динар тұрады деген неге сонша қымбат бұл жердегі ең қымбат үйлер мың динар тұрады сіздікі неге екі мың динар дегенде менің үйім мың динар тұрады көршім мың динар тұрады деген екен да yeah. иә менің яғни жаңағы омар деген өте мықты көршім бар сол, сол көршімен сол кісімен көрші болатындығы үшін менің үйім қымбат тұрады деген екен да сол үйін жоғары бағалаған екен сол омар ибн әбдулазизге әбдул байланысты мысалы иә алла разы болсын ол кісілер иә дұрыс айтасыз мынау осы мәселесіне де тоқталып өтсек болады жаңағы пайғамбарымыздан жеткен хабарда мынау үй мәселесінде мысалға үйді сату мәселесі сату кезде алғашқы жаңағы көршіге білдіру керек екендігін жеткізеді бізге мысалы үйіңізді сату керек болса бірінші көршіге жаңаған не дейді ә, білдіріп пікіріңізді осы үйді сатайын деп едім Ә, месе ауыстырайын деп едім басқа істейін деген өйткені соған басымдық беру керек екен заң жүзінде де негізі заң жүзінде де осыл, осылай негізі иә сол қаралған ғой оны шариғатта ыыы ә, айтылады басын бірінші жаңағы көршіге басымдық беру, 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 өйткені дейді басқадан ол жақын дейді сондықтан ә, жаңағыдай ә, көршіге мысалы үйдің өзін сататын кезде ауыстыратын кезде бір ауыз біз енді мұсылман ретінде пікірімізді білдіруіміз керек ол одан мәселе шешілмейді мысалы көршіңіз сіздің сатып ала сатып алмай бірақ дегенмен де мұсылмандық ә, не ретінде алдынан өткен ол да пайғамбарымыздың сүннеті былай айтатын болсақ бірінші кезекте білу керек қожымыз. бірінші кзекбірінші кезекте хабардар бірінші кезекте керек иә міне сондықтан ә, былай айтатын болсақ ә, көрші енді жаңағыдай таңда үй таңдама көрші таңда деген сөзде енді алла тағаланың бұл жерде тағдыр жазылған мәселесі болады ғой мысалы сізде яхуди болып келуі мүмкін көрші керемет бір мұсылман болуы мүмкін yeah. көршімен де сыналамыз да бұл дүние сынақ болғандықтан сыналамыз пайғамбар саллаллаху алейхимның өзінің заманында бір көршісі бар еді дейді алай жаңа мешітке кетіп бара жатқанда қоқыс төгетін болған ғой үстінен yeah. қоқыс төгіп жүреді екен бірақ пайғамбар не істеді сен неге төгесің сен деп ол жерде ештеңке айтқан жоқ ол көрші болғандықтан пайғамбар оған шыдады сабыр етті әрдайым солай істейтін дейді ал бір бір мәзетте ол кісі төкпей қалды дейді содан жаңағы ә, кіріп қалын сұрат дейді саған не болып қалды мынау тынышталып қалдың ғой деді ол адам исламның сондай несін көршіден тапты да ә, исламның жақсы жерін исламды түсінді сол көрші арқылы ғана сөйтіп ол біздің асыл дінімізді қабылдады осындай оқиғалар бар қарап отыратын болсақ біз егерде көршіміз басқа дін өкілі деп болмаса арақ ішеді жаман айғай шу шығарады деп одан безбеуіміз керек біз исламның жақсы тұстарын жақсы әдептерін жақсы сөздерін жеткізе беретін болсақ мүмкін сонымен себепкер болып ол да дінімізге кіріп намазын оқып кетуі мүмкін осыған байланысты бір оқиға есіме түсіп отыр да айта кетсем иә абу ханифа алла ол кісіден разы болсын жаңаға ә, бір көршісі бар еді дейді жаңағыдай қандай еді дейді ішеді жаңағы билейді енді ә, маза бермейді былайша айтқанда бірақ ә, ол кісі де алла разы болсын оған пайғамбардың сүннеті бойынша ешқандай ә, сөз айтпастан сабырлы болып шыдап бақты ол әр кезде солай жасайтын еді дейді бірде сол тағы да басылып қалды дейді жаңағы жоқ болып кетті дейді бұған не болып қалды деп не істеген имам біздің абу ханифа рахметалла ол кісі кіріп қалын сұрады дейді сұрайын десе жоқ екен сөйтсе жаңағыдай ә, сақшылар қамақ қойған екен да жаңағыдай тәртіп бұзғаны үшін сөйтіп сол ненің ә, ә, әкіміне барады ғой ол әкіміне барып ұсыныс айтады осындай осындай жағдай болған екен деп енді анандай үлкен ә, кісі келіп отырған әкім сол күннен бастап со күнін, сол айтқан күннен сол күнге келген күнге дейін аралықтағы тұтқыналғандардың бәрін босатады сол кісінің құрметіне ана көршісі де соның босап шығады кейін ы ә, ол кісі айтады көрінбей кеттіңіз ғой деп осындай жағдай болыпты деп енді естиді ғой міне ол кісі де ә, содан кейін бүткіл жаманшылығын қойып жаңағы арағын басқа әуенін басқа дұрыс емес қылықтарын қойып көршіменен жақсы қарым қатынасқа көшкен ісімен дәлелдеді да ол біз кейде сөзімізбен артық кетіп қаламыз дұрыс келтіре жатамыз негізінде сабырлық деген үлкен нәрсе ғой сол сабырдың түбіне жете білсек бәрі әлхамдулилля реттеледі жалпы ә, сапарда бірге болу бі ә, сосын жұмыстағы әріптестер мысалы сапарда бірге жүрген жолаушы жолаушылап жүрген бірге жаңағы әріптесыы жұмыста бірге отырған әріптестер мысалы осылар көрші болып саналады ма мысалы былайша айтатын болсақ мысалы сапарда болғанда ол сапарлас деп жатамыз былайша айтқанда уақытша көрші болады бүргін, бүргін бір бірдеге бір күн бір жерге қонсаңыз да ол уақытша жаныңызда жатады яғни көрші ретінде ол болады сізден уақытша болып саналады ал енді үй мәселесінсіз тұрғылықты жеріңізге келсеңіз ол жылдар бойы болуы мүмкін мүмкін өмір бойы сізбен көрші болуы мүмкін әйтпесе бір жыл көрші болуы мүмкін бес жыл көрші болу деген ал сапар кезде ол сапарлас боламыз сапарлас бауырлар ол жерде де жаңағы мұсылман болуы мүмкін туысқаның болуы мүмкін туысқан емес болуы мүмкін басқа ғойри дин, ғойри, дин өкілі болуы мүмкін бөліне береді да сондықтан ол да көршілік хақысы бар енді мысалы ә, жалпы ә, көршімен тату болудың көршімен ә, жақсы мәміледе болудың даналығы неде мысалы мысалы енді бала тәрбиесінде осы көршімен жақсы болудың несі қандай орны қандай мысалы бала тәрбиесінде үйдегі тәрбиелеп отырған өзіміздің балаларымызды көрші көп нәрсеге әсер етеді ғой ықпал береді бала тәрбиесі болсын қандай жақсы қарым қатынас тұру үшін мен өзім ойлаймын көршімен жақсы қарым қатынас болу үшін Анна, мыннан көп нәрсені іздеудің қажеті жоқ алла тағала құранда бұйрық берді ма жақсылық жасаңдар яғни yani, жақсылық жасап тұр көршіңе сыйлық жасап тұр мейрамдарда м қуанышында бірге бол қайғысында да бірге бол жанынан табыл жақсы сөздеріңді айт бала сен ғана аралассаң бала шағаң да араласып бірге ойнап жаңаға бір аулада бір неде жаңағыдай қарым қатынаста болса бұл көршіні көршімізбен бізді жақсы қарым қатынас қалып барады жақсы неге егер осыларды біз дұрыс жасамайтын болсақ онда көршімен кикілжіңге дұрыс емес қарым қатынасқа келуіміз мүмкін енді сіз мұсылмансыз біз мұсылманбыз кім мұсылман біреу мұсылман емес адам бар көршілері бірақта дегенмен ен біз мұсылман болғандықтан ә, жаңағы құранда осындай бұйрық бергендіктен соған қарауымыз керек ең бірінші е алла жақсылық жасаңдар деді ма ағайындас көршілер ә, ағайындас емес көршілер болса да жақсылық жасау керек пайғамбарымыз қалай істеді есіңізге алыңыз иә сондай қиыншылықтар жаса көршілері қиянат жасап жатыр бірақ сабыр сақтады онда бізде жаңадай бұлар. болар болар болмас нәрсеге дау көтеріп көршімен айғай шу ә, соңы әуелі соттасуға дейін барып жатудың қажеті жоқ өйткені ол сынақсыз үшін ертең сіз де кетесіз сол тұрған үйден ол да кетеді бұл барлығы бізге уақытша берілген дүние ғой барлығының иесі алла тағала сондықтан уақытша уақытша көрші боламыз мәңгілік егер біз жақсы қарым қатынаста болсақ бәлкім алла тағала бізді ақыретте де не істейді көрші қылып қояды иншалла ә, енді мысалы ыыы ә, жаңағы көршімен жақсы болудың ө, өте бір енді ауадай қажеттілігінің ыыы бірі енді баламыз үшін ұрпағымыз үшін бір жағынан қауіпсіз Ә, екінші жағынан ол кісілер ә, жақсы болып жатса мұсылман болып жатса біздің баламызда жаңағыдай ә, өмірлік өзінің жағы несінде ә, кейін жол жолын дұрыс тәрбиесінде кәдімгідей ә өте үлкен маңызы бар дүниелер ғой енді әрине yeah, көршімен көршінің мысалы тәрбиесі ә, олармен жақсы болу яғни арадағы бір қауіпсіздікті айтуға болады бірінші кезекте әрине енді көршің көршіге көп нәрсе байланысты ғой енді жаңа айтып жатырмыз қауіпсіздігі болсын тәрбиесі болсын өнеге бір біріне алатын өнегесі ғибраттар неше түрлі алатын Се, яғни әке мен ата ананың бір бірімен жақсы араласуы балалардың тәрбиесіне тікелей әсер етеді енді осы ә, көршімен тату болу ә, көршімен арадағы мәміленің жақсы болуы ә, біздің екі дүниеміз үшін қандай мысалы несі бар пайдасы бар мысалы жақсы болу көршіменен тату тәтті өмір сүру біздің екі дүниеміз үшін қайырлы енді бұл жерде біз енді иман, иман келтірдік иә аллаға сендік иман келтірдік құлшылығымызды жасап жүрміз ғибадатымызды жасап жүрміз намазымызды оқып жүрміз оразамызды ұстап жүрміз деген сияқты істеп жүрміз бірақ та ыыы ә, көршіні де қосты ғой бұл жерде алла тағала жақын болыңдар жақсы қарым қатынаста болыңдар деді пайғамбарымыз не деді егер жаңағыдай көрші ақсы деп жатамыз. анық иман еткен болмайды деді егерде жаңағы пайғамбарымыз хадисінде иманымыздың бір бөлігі ол көрші болып тұр қараңыз ондай болатын болса көршімен сіз жақсы өмір сүріп өткен болатын болсаңыз сіздің ақыретіңіз үшін қайырлы деген сөз ертең өзіңіз айтып кеткендей жаңа ақыретте сұралған кезде көршімен қандай болдың деп сұрайды қандай қатын алла біледі бәрін жақсы біледі қандай болғаныңды бірақ сонда да сұрақ болады қалай болды әй мен жақсы болдым дегенде анау пайғамбарымыздың хадисінде жеткендей хабарда жеткендей бір адамдар айтады жақсылық жасадым десе өтірік айтасың дейді алла тағала өйткені алла білет. сен о жақсы тұрдың көршімен анау деп айтуы мүмкін бірақ алла жақсы сол кезде сондықтан өтірік оның бетіне күліп көршінің оны бір алдап ұстаудың қажеті жоқ шын алла тағала қосқан көрші болғандықтан үшін, алла үшін алланың разылығы үшін оны жақсы көріп онымен жақсы қарым қатынасты орнату керексіз одан сіз ұтылмайсыз бұл дүниеде де жақсылығы шарапаты тиеді ақыретте де жақсылығы шарапат тиеді бәлкім ә, біздің істеген амалдарымыздың барлығы ә, жақсы бола келе көршімен қарым қатынаста дұрыс болмай қалсақ күйіп те кетуі мүмкін өйткені пайғамбарымыздан хадис келіп тұр алла тағаладан құранда аят келіп тұр қандай болу керек екен оған мән бермедіңіз сіз олай болмайды сондықтан біз өте жақсы қарым қатынасы болуға тырыса беруіміз керек тырысар бірақ жолдан кедергілер болуы мүмкін Ө, көршіңіз жан жақтан жаңадай қиыншылықтар тудыруы мүмкін әуелі сондай нәрселер болуы мүмкін жаңаы пайғамбарымызға болған оқиға сияқты бірақ та сабыр сақтаныз пайғамбарымыз заманында келіп бір кісі жаңаға былайша ә, айтқанда жалып жасайды ғой жаңаға бір әйел бар жақсы дейді барлығы рас намазы бар құлшылығы бар ғибадат бәр жақсы бірақ не дейді жаңа тіліменен жаңағы зиян келтіреді жақсы сөз сөйлемейді болмаса жаңағыдай ашты сөздер айтады дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ол адамды ол әйелді тозақы деп айтты алла сақтасын онда бұл жерде біз ұғатынымыз енді бүгінгі мна көрші болғандықтан көршілердің ішінде де сондай болуы мүмкін да сондай адамдар жақсы бәрі жақсы қараймыз сырт Бірақ бірақ менен зиян тигізіп тұрады да жаман сөздер айтады Емаса, тілі ашты болып жаңа сүйектен өтіп сөздері сондай жаман сөздер айтып тұрады онда оның ыыы ә, жаңағы жасап жатқан біз көріп жатқан ғибадаты алла тағаланың алдында пайда бермейді пайғамбар саллаллаху бір айтатын сөз бар ғой жәбірейіл алейхисалам келіп көрші туралы көп айтқан кезде мен ойладым дейді жаңағы көрші менің анау мұрагерлерімі мұрагерлерінің бірі болып қала ма деп те сөйтіп ойлап қалдым өте дұрыс айтасыз иә не осы сөзі осы хадисі яғни көрші туралы жібірейіл алейхисалам маған өте көп айтты дейді яғни yani, өте көп айтты біз айтып отырмыз қазір пайғамбарымыз, мынандай хадис жетті мынандай аят келді деп отырмыз одан да көп көп айтқаны соншалықты дейді пайғамбарымыз не деді мен осы көршім маған мирасқор болып қалама» деп ойладым дейді көрдіңіз ба яғни мирасқор болып қала ма деп ойлап қалдым дейді олай дегені соншалықты бізге алла тағала тапсырып жатыр көршімен жақсы болуды мирастық деген мәселе бар ғой енді иә исламда мұрагерлік мұрагерлік соны сахабалар күнде жазған екен ғой күнде балаларына артына ешкім ұсқандай емес ертең дүниеден өтіп кетсек жаңа мирастықты жазып отырған қалдырып отырған күнде ол сондай үлкен мәселеге теңеп тұр да пайғамбарымыз yani, көршінің өзін яғни yani, жебірейіл алейхисаламнан өте көп хабар пайғамбарымызға жеткен екен көрші турасында ондай мәселеге теңеу деген оңай емес ондай болатын болса, ә, көрші жай қарайтын жай ғана ә, көрші ғой деп айта салатын сыйласпайтын мәселе емес ол исламда басқа дін өкілі болса да жаңағыдай тілі ашты болса да басқа болса да сізге сынаққа сол көрші келді сіз соны ә, содан өтуіңіз керек мүмкін сонымен сіз сыналып сыналыпватырсыз біреу аурумен сыналады біреу байлықпен біреу ы жоқтықпен біреу аштықпен деген сияқты бәрі сынақ қой сол сияқты біреу көршімен де сыналуы мүмкін бәрі жақсы бірақ көршімен жақсы болмайды да жақсы сөз айтпайды айтса көрші айт көрші туралы айтса жаман сөз айтады тура пайғамбарымыздың жаңа әйелге айтқан хадисі келіп тұр ғой сонда олай болмайды мұсылманбыз ғой біз кешірімді бір бірімізге жаңағыдай сондай болуымыз керек енді ә, көршімен қарым қатынас енді біздің иманымыздың өлшемі деп айтуға болады ғой енді о қарым қатынас біздің иман деңгейімізді көрсетеді біздің жаңағы қаншалықты толыққанды иман келтіргеніміздің бір өлшемі болып саналады дейміз иә жаңағы неге қарағанда хабарларға қараған кезде иманның бір бөлігі яғни бір термині деп айтсақ болады ол көршімен жақсы қарым қатынаста болу егер жақсы қарым қатынаста болмасақ ол иманы толық болмайды деді ғой пайғамбарымыз я болмаса пайғамбар маған иман етпеген болып есептелінеді деді хадисте ондай болатын болса иманның толық бір бөлшегі болып тұр ғой толығымен егер сіз иман еттік дейміз біз айтамыз ғой енді аллаға ақырет күніне пайғамбарлар кітаптарға деп иманды толықтырамыз оның ішіндегі бір мәселе ол да көрші екен бір оқиға осындайда бір оқиға еске түседі Ә, біреу көршілеріне ә, мен көшейін деп жатырмын ә, деп жиналған екен хабарлаған Қабар, ғой енді көршілеріне ә, мен көшейін деп жатырмын соның барлығы келіп не болып қалды не не қандай жағдай болып жатыр көшуіңе не себеп деп жаңағы сөйтіп сұрамайды ма енді сөйтсе ешқандай ә, көшкім келмеп еді бірақ сондай мына қаржылық жағдай соған мәжбүр етіп тұр үйімді сатуым керек қаржы қаражат керек болып тұр кішкене деп жаңағыдай сөйтіп өзінің жағдайын айтады сол кезде көршілер бәрі жиналып сенің керек ақшаңды біз тауып берейік жиналып көмектесейік сен бірақ көшпе біздің арамыздан сен бізге керексің деген екен да яғни енді жаңа көрші жақсы болып тұр ғой енді Өйтет, Олардан бір қимай тұр да ол көршіні сондықтан енді біз әркім әрқайсымыз өзімізге бір іштей бір сауал қоюымыз керек екен біз көшкіміз келсе көршілеріміз бізді қаншалықты қияды бара берсін жақсы болды ғой деп ойлай ма әлде жаңағыдай бір қимастық сезімдерін білдіре ма деген осындай бір сауал қойсақ ішімізден өзімізге өзіміз бір ыыы таразылаймыз да енді өзіміздің қаншалықты бір осы қажетпіз осы неде көршілерімізге біз қандай бір жақсы амалдар жасап жатырмыз көршімізге деген сияқты өте дұрыс өте тамаша сол сол сіз айтқандай ыы дәрежеге лайық болуымыз керек басқаша емес көрші қимас сіз бір жаққа ә, көрінбей кетсеңіз көршіңіз кіріп тұру керек ой қайда кетіп қалдың көрші көрінбей кеттің ғой қал жағдайың жақсы ма деп ыыы ә, сұрасып тұратын жағдайға жеткізетін ол ислам ғой іздеп тұратынсон ә, исламнан қараңыз исламда не деп тұр яғни жақсылық жасаңдар десе жаңа сыйлық сияпат ә, айт күндері оразада ауызашарымыз бар басқамыз бар Ө... көп қой енді бізде қазақта көп қой ен той томалағымыз бар соның барлығында төрінде көрші жүру керек қой көрші жүру керек егер сіз соған лайықты болсаңыз ертең көршіңіз сізді қимайды бір жаққа кетіп көшейін деп жатқан жаңа сіз айтқандай оқиға көшейін деп жатсаңыз ол қолындағы барын беріп сізді сол жерде қалдыруға тырысады не үшін пайғамбарымыз бірінші хабарда үйіңді сатсаң көшетін болсаң көршіңе айт деді өйткені соған басымдық бер деді шариғатта басымдық деген мәселе бар ең басымдысы сіздің көршіңіз болып тұр ғой ағайының емес туған бауырыңыз емес көршіңізге айтыңыз дейді да бірінші сөйтіп осыған егер сіз лайықты болатын болсаңыз онда көрші сізді сыйлайды жақсы қарым қатынаста өтесіз егер оған лайықты болмасаңыз өкінішті онда сондықтан көрші ө, ақсы ақысы дегендей жаңағыдай біз көршімізбен әр кезде қандай жағдайда да болса да бірге болып жақсылығымызда қуанышымызда бірге жүргеніміз абзал болады оған жетудің жолы ол ислам ол тәртіптілік мәдениеттілік исламдағы пайғамбарымыздың сөздері жаңа осының бәрі қарым қатынасты бізді жақсартады жақсы сөздеріміз жақсы тұрыс жүрісіміз өзіміздің тұрыс жүрісіміз дұрыс болмай тұрса қалай болса солай жүріс тұрысымыз болса көршіміз күнделікті көріп тұр оған сіздің сөзіңіз қалай өтеді сондықтан адам өзіне қарап түзеліп соны көршіге де басқаға да көрсетіп үлгі өнеге болу керек мұсылман деген. бәрекелді енді мына алла тағала баршамызды сол бір бірімізбен ақыреттік көрші болуды нәсіп етсін дейміз ғой енді алла разы болсын сізге алла ісіңізге береке берсін дейміз рахмет алла разы болсын құрметті көрермен осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті бүгін студиямызда қонақта болған танушы құндызбек медетбекұлы келесі жұмада жүздескенше ағайын